Ал өткен жылдың 42 айында Нұрлы жол Ақтөбе жолаушылар пойызында әйел зорлау оқиғасы бойынша Қостанай қалалық соты үкім шығарды. Күдікті деп танылған екі жол серттің әр қайсын екі жол алты айға бас бостандығынан айыру жазасы кесілді. Алайда соттың бұл шешімі заң саласы мамандарының да көңілін күпті етті. Қоғамдық пікір талас тудырған сот процесі туралы тілшіміз әңгімелейді. ЖТС Амантаевич Умбеталиев пен Қолқанат Сәрсенбайұлы Құрманиязды Қазақстан Республикасы Қылмыстық кодексінің 120 бабының 1-ші бөлігімен кінәлі деп танып, олардың әрқайсына 2 жыл 6 ай бас бостандығынан айыру жазасы тағайындалсын. Нұрлы жол Ақтөбе жолаушылар пойызында әйел зорлады деп айыпталған жол серіктер ЖТС Үмбеталиев пен Қолғанат Құрманиязовқа Қостанай қалалық соты осындай үкім шығарды. Ал прокурор топтық зорлау бабы бойынша күдіктілердің әр қайсысына 6 жыл 6 ай сұраған болатын, бірақ соттың айтар уәжі басқа. Это, конечно, преступление. Әрине, бұл қылмыс екі және одан көп адам қатысқан түріне жатқызылады. Алайда алдын-ала келісім бойынша жасалмаған. Мысалы, біреуі аузын жауып, аяқ қолын ұстап, екіншісі зорлау әрекетін жасағандығы анықталған жоқ. Сондықтан айыпталушылардың ісі құр зорлау ретінде 120-шы баптың 1-ші бөлігіне ауыстырылды. Соттың бұл шешімі заңгерлер арасында да екіұдай пікір тудырды. Судьяның кәсіби біліктілігіне күмән келтіргендер де бар. Екі қас күнем кезекпен барып, күш көрсетіп жыныстық қатынас жасаса, оның үстіне екеуі бірге бір-бірін танитын болса, онда олардың ісі топтық зорлау деп бағаланады. Жоғары сот өзінің нормативтік қаулысында зорлау турасында осындай түсінік береді. Әйел зорлағандарға сот соншалықты жеңіл жаза тағайындағанына прокуратура да түсінбей дал. Олар үкімнің қаншалықты заңға сай келетіндігін саралап көреміз деп отыр. Сот жарыссөзі барысында прокурор айыптауды толық көлемде қолдап, кінәлі адамдарға 6 жыл 6 айға бас бостандығынан айыру жазасын сұрағанын хабарлайды. Сот өзге шешім қабылдады. Қазіргі таңда сот үкімінің заңдылығы мен негізділігі зерделенуде. Айыпталушылар қылмысын мойындаған жоқ. Енді олар 2,5 жыл Құсмұрын колониясында жазасын өтейтін болады. Ал жәбірленуші жақ наразылық білдіріп, қайтара сотқа бермек. Мағауия Қалиев, Сергей Трахтенберг, қорытынды жаңалықтар.